Шет мемлекеттерге жасалған 13 сапар, 38 ірі халықаралық іс-шарамен 2 жақты 70 кездесу. Нәтижесінде 275 экономикалық келісімге қол қойылып, сырттан 60 миллиард доллар инвестиция тартылды. Бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың еліміздің кемел келешегіне кепіл болған маңызды сапарлары барысында атқарған істерінің бір парасы ғана. Инвестиция тартудағы икемді тетіктер мен дамудың даңғыл жолындағы Қазақстан жайлы арнай репортажды бүгін сағат 17:15-те арнамыздан өткізіп алмаңыздар.